Бүкіл дүниежүзі мұсылмандар үшін қасиетті Рамазан айында Ұлыбританияның мемлекеттік телеарнасы азаншының намаз оқуға үндеуін тарататын болды. Channel 4 арнасының басшылығы исламшылдар мамырдың 22-сінде Лондонда британ сарбазын өлтіргеннен кейін елдегі конфессияаралық қарым-қатынастардың нашарлауына байланысты осындай шешім қабылдаған. Шілденің 9-ында ораза басталған кезден бастап телеарна күн сайын жергілікті уақытпен таңғы сағат 3-те 20 секундтық роликтегі азаншының даусын таратады. Ұлыбританияда ислам діні христиан дінінен кейін екінші орында тұр, яғни ел тұрғындарының 2 миллион 700 мыңы мұсылмандар.